Қазақстан халқына қоры Ақтөбенің Ырғыз ауданындағы су шайып кеткен Нұра ауылына 70 үй салып бермек. Ал Қостанай, Ақмола, Батыс Қазақстан және Солтүстік Қазақстан облыстарының әрқайсысында 100 үйден тұрғызылады. Қор баспана құрылысына 15 млрд теңге бөліп отыр. Планируем построить порядка. Бес облыста 500 үй салуды жоспарлап отырмыз. Бір қабатта ауданы 80-82 шаршы метр үй болады. Батыс Қазақстан облысы Сырым ауданына қарасты 5 ауылдық аймақта. Жымпейті, Болдырты, Өлеңді, Жетікөл мен жаңа қоныс ауылдарында жалпы саны 114 үй. Петропавл қаласы шетіндегі Солнечный тұрғын үй алабында 100 үй салынады. Қостанай облысы Жангелді, Амангелді аудандары мен Арқалықта 100 үй. Ақмола облысы Бұланды ауданында 100 үй саламыз. Петропавлда құрылысқа дайындық жұмыстары басталып та кеткен. Қалған өңірлерде судан қираған үйлер шалғай ауылдарда орналасқан. Ол жаққа құрылыс материалдарын апару қымбатқа түсейін деп тұр. Құрылыс компаниялары осы ретте пайданы ойламай, халыққа көмектесуді мақсат етсе екен дейді қор өкілдері. Пас сапасына сын болмасын деп әр компанияға тек 20 үй салуға рұқсат берілмек. Үйді жобалауда әр өңірдің ерекшеліктері ескеріледі. Ал құрылыс барысын әр облыста қоғамдық кеңес мүшелері мен үй иелері бақылайтын болады.